Ал адамзаттың тағдыры қыл үстінде тұр. Ғаламдық орташа температура 1,5 градусқа дейін артып, рекордтық деңгейге жетті. Тіпті 2024 тарихтағы ең ыстық жыл ретінде есте қалмақ. Климаттың күрт өзгеруін осы аптада әлем басшылары дүниежүзілік саммитте талқылады. Бакуге арнайы сапарлаған президентіміз бұл жолы қандай бастама көтеріп, нендей құжаттарға қол қойды? Жаһандық проблемамен Қазақстан қалай күреспек? Қорқынышты түс емес, өкінішті өңіміз. Жер-анадан тыныштық кетті. Жалын жиі ысқырып, дауыл долданып, тасқын талқандағаны былай тұрсын, адам сенгісіз құбылыстар болып жатыр. Антарктида жасыл желекке бөленіп, Сауд Арабиясына қар жауды. Өйткені климат көз үлеспес жылдамдықпен өзгеруде. Статистика сөйлесін. Дүниежүзілік метеорологиялық ұйымның мәліметіне сәйкес, биыл орташа ғаламдық температура 1,62 градусқа жоғарылаған. Сондай-ақ, былтыр әлемдік мұздықтардың 570 мың метр кубы еріп кеткен екен. Ал соңғы 9 жылда орташа теңіз деңгейі 2 есе көтерілсе, 2024 жылы ауаға шығатын көмір қышқыл газ көлемі 1,5 есе өскен. Жылдан жылға шиеленіскен түйткіл төрткіл дүниені тығырыққа тіреп отыр. Сондықтан әлем елдерінің басшылары Бакуде бас қосты. Дәстүрлі КАП-29 шарасында климаттық қаржыландыру мәселесі терең талқыланды. Салмақты саммитте алғашқы сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев маңызды бастама көтерді. Әуелі табиғат өзгерістеріне осал аймақтарға айрықша назар аудару керегін айтты. Бүгінде Каспий теңізіне қауіп төніп тұр. Әлемдегі ең үлкен көлді құтқару баршаға ортақ міндет, әрі бұл ұзақ мерзімді халықаралық ынтымақтастықты талап етеді. Осы орайда президент Ильхам Алиевтің Каспий маңы мемлекеттерінің сарапшылар тобын құру туралы ұсынысын қолдаймыз. Сонымен қатар Қазақстан Арал теңізін құтқару үшін нақты шаралар қабылдап жатыр. Мемлекет басшысы экология мәселесін реттеуде Қазақстанның артықшылығына тоқталды. Елімізде ауыл шаруашылығына жарамды 200 миллион гектар жер бар. Ол зиянды газ мөлшерін азайтатын әдісті меңгеруге мүмкіндік береді. Сондықтан халықаралық сарапшыларды осы саладағы әлеуетімізді зерттеуге шақырды. Мал шаруашылығындағы қалдықтардың өзінен энергия алуға болады. Шалғайда бір ауыл шаруашылық, мысалға 500 қойы болса, мысалға 100 жылқысы болса, соған жаңа күн жел энергиясын әкелетін болса, ол өзіне үйіне энергия алады, мал шаруашылыққа арнайы жарықтар жасайды. Біз сол тәжірибені ауылды жерге жеткізуіміз керек. Жаңағы егін шаруашылығы, ет шаруашылығы, өсімдік шаруашылығы. Күрт өзгерген климаттың кесірі елімізді айналып өткен жоқ. Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстанда бұрын соңды болмаған алапат су тасқынын тілге тиек етті. Жаһандық жылудың өзге де жаңғырығын жіпке тізді. Әлемдегі зиянды шығарындылардың 1% ғана орталық Азия елдеріне тиесілі. Соған қарамастан бұл аймақ көптеген климаттық қатерге ұшырап отыр. Табиғаттағы өзгерістерге қарай әрекет ету шараларының тиімділігін арттыру үшін біз жасанды интеллект, жерсерік арқылы мониторингтің озық технологияларын, қауіпті алдын ала ескертетін су және жер ресурстарын анағұрлым тиімді басқаратын басқа да цифрлық құралдарды белсенді қолдануға тиіспіз. Сондай-ақ сапар аясында Ислам Даму Банкі мен Қазақстан арасында 1,153 млрд ақш доллар көлеміндегі келісім жасалды. Бұл қаржылық ұйымның өз тарихындағы алғашқы ірі инвестициясы. 9 жаңа су қоймасы салынатын болады, немесе қайтадан реконструкция жасалатын болады. Сонымен қатар 3,5 мың километр каналдар желісі қайтадан салынады. Біз ауыл шаруашылығы үшін пайдаланатын суармалы жердің көлемін 330 мың гектарға көбейтеміз. Оған қоса Өзбекстан, Әзербайжан мен Қазақстан жасыл қуат өндіріп жеткізуде стратегиялық серіктеске айналды. Бауырлас мемлекеттердің энергетикалық жүйесін интеграциялау жөніндегі маңызды құжатқа қол қойылды. Айтпақшы, Қасым Жомарт Тоқаев экология мәселесін бірінші рет көтеріп отырған жоқ, әр жиын, әр жолдауда тоқталады. Таза Қазақстан акциясы секілді жемісін берген бастамалар жетерлік. Жаңаөзен қаласында сондай гибридтік станция салынайын деп жатыр. Бұл президенттік Италияға барған кезде жаңағы екі жақты келісімнің жаңағы әсерінен туған дүние парламентте осы Total компаниясымен келісімшарт ратификацияланған. Бұл да президенттің осы француздармен келісімінің нәтижесінде болған дүние. Бұл 1 гигаватт электростанциясын жаңа желмен жұмыс жасайтын біздің Қазақстанда орналастырады. Жаһандық мәселе майшаммен қаралған келелі кеңеске 80-нен аса мемлекет басшысы мен өкілдері қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев санаулы уақыт ішінде бірталайымен кездесіп, өзара серіктестік жайлы уағдаласып та үлгерді.
Айзада Оразалы, Еуразия бірінші арнасы президент телерадио кешенінің көмегімен.